Ай балдарың алдарыңда арындайдым, шап десеңдер тынысым тарылмайдым. Айналдым алдымдағы ағайыннан, дәл қазір болып тұрау бәрін қайлым. Ағайын арасында сіздер үшін Нұрболдай алтын бала табылмайдым. Дәл қазір мына маған болмас адам, үйленген Нұрболсынды батырыңам, немнеге шапалағың қағылмайды. Алдымда өлеңдейтін арлысым бар, қапқара мынау кім деп таңбысыңдарым. Жақсылап бір қошемет қылсаңдаршым, немене шапалаққа тармысыңдарым. Алғыспен өсіп өнген әулет қой бұл, білгенге мұнда да көп мәнді сыр барым. Дәл осындай жақсы той жасап жатқан ағайын бұл әулетке алғысым барым. Бұл тойға қонақ болсаң арман жоқ қой, бақытты қонақтарым бармысыңдар? Ассалаумағалейкум, сәлем бердім, арманы жоқ адамдар армысыңдар? Ай мұндайда ән қосайық әнімізге, және де сән қосайық сәнімізге. Бүгінгі думандарың құтты болсын, рахмет жаспенен кәріңізге. Нысанбай ағамызды сыйлап келген, Гүлжанбай анамызды сыйлап келген, Алланың нұры жаусын бәріңізге. Барлығын жыр ететін жайымыз бар, барлығын сөз ететін ойымыз бар. Үйленді Нұрболдайын балдарыңыз, оңынан туған бүгін айымыз барым. Ол тошына екінші рет үйленбейді-ау, тағы бір қолды соғып қойыңыздарым. Біздіңкі жақсылықты бастау болсын, ағайын жас келінге жақсан болсын. Келінжан қадамыңыз құтты болсын, осынау қуанышты достар көрсін. Мінекей бұл әулетке келін болдың, әрқашан сенде ашық аспан болсын. Нұрболдың ұл қыздарын көбейте бер, үйіңде шұбырған көп патсам болсын. Қазақтардың ұрпағын көбейте бер, өзіңнің жеке бала бақшаң болсын. Апалардың тілімен айтар болсам, тіліңнен көр қолың шапшаң болсын. Саясат паясатта шаруаң болмай, сен үшін Нұрбол ғана патшаң болсын. Ай демеймін бұл әулеттің жоқ беделім, жырымсыз мынау халық өкпеледім. Бұл елден өткен қанша нар тұлғаларым, шеттерінен ел білген бектер едім. Мен енді әруақтарды айтайыншым, бұл елге тиіп кетті.